Мәке, бір ретте кәсіптер қалай? Жақсы жүріп жатыр ма? Жүріп жатыр, әсте-әсте қазір документтер бітіріп жатыр. Соны бітірсек, сонан аламыз бір екі күнде. Бәрекелді. Че-то Сұлтан бауырым да кешікті. Міне өзі де келді. Ассалаумағалейкум, бауырлар. Уағалейкум ассалам. Қалайсың, бауырбеке? Жақсылар ма? Сұлтан бауырым, дерзкий болып қайда шықтың? Иә, сықиып киініп алып тойға бара жатыр ау деймін. Әтір суының иісі де мықты екен. Жоқ, жігіттер, жұмадан келе жатырмын. Негізі ойлап қарасақ, тойға әдемі болып киініп барады екенбіз. Өткенде жиналыс жасады бастық. Әдемі болып киініп бардық та. Бірақ өкінішке орай, мешітке, Алланың үйіне әйтеуір киініп бара салады екенбіз. Соны ойландым да, ең әдемі, ең таза, мықты киімдерімді киіп, әтірімді мықтысын сеуіп, жұмаға бардым. Жұмадан келе жатырмын. Жұма мүбәрак болсын. Машалла. Мәке, расында ойланатын нәрсе екен. Машалла.